сәлеметсіз құрметті жазылушылар маған осындай сұрақ қоятын қойған болатын wi файда мен біреудің вай фай қосылып тұр бірақ мен кіргенде тек сохранено деп шығады дейді ол болды иә ондай менде ө, болған тұғын ондай проблема ондай жағдайда бүйтеміз бірінші ол fi файды басқа біреудікімен тексереміз негізінде ол жасайды көбіне иә ол wi fi жасайды онда екінші ақаулық егер ол жасаса екінші ақаулық онда сіз өз телефоныңызды телефоныңызды перезагрузка жасайсыз одан кейін бірінші перезагрузка жасар алдында сохраненнны алдында удалить сетьті басамыз удалить сеттен кейін телефоныңызды өшіресіз содан кейін қайтып қосасыз содан кейін ә, қайтып банағы точка доступын жасаған телефонды кодын жазасыздар wi сосын қайтып кіресіздер егер ол сохранено деп шықса онда точка доступының банағы, сол телефоныңыздың точка доступ ашқанның соның ә, атын ауыстырасыз атын ауыстырғанда ағылшынша атты ауыстырасыз және парольді ағылшынша қоясыз яғни барлығын латын әрпімен қоясыз сосын кері забыть телефонды өшіріп қайтып қосасыз сосын қайтып ә, бана латын әріпі пароліңізді жазасыздар содан кейін қосылу керек егер ол шешілмесе өкінішке орай телефоныңызды сброс жасайсыз ә, оның ішінде бүкіл контакттарды сим картаға салып алыңыздар лақтырыңыз және ә, керек керек фотоларыңызды флешкеге лақтырыңыз содан кейін білесіздер сброс данных деген телефоныңызды қайта жаңартылып қалады яғни жап жаңа болып қалады осылай себебі бұл былай айтқанда орысша айтқан на крайняк случай егер ол болмаса онда сіз мастерге апаруға тура келеді бірақ енді мастерға әр кетсе бір екі мыңдай не неде болса енді ол на крайняк случай мастер сбростаол накраняк бағанағы менің айтып кеткендерімен жаса жассаңыз олар шығу керек біліп жүремінге жазыламыз видеоның астында біздің интернет дүкеніміз бар қарап өтіңіздер тауарлар бар егер сіздің бір ақшаңыз жетпей немесе бір ұнамаған заттарыңыз болса онда бас ұнамаған ә, емес өзіңізге керек емес заттарыңыз болса онда Ө, бір туысқандарыңызға достарыңызға таныстарыңызға айта жүріңіз осындай интернет дүкен бар қарап шық мүмкін ол өзіне керек затын табар сау болыңыздар